Қайырлы күн, құрметті көрермендер, бүгін сіздерді Қазы Ислам порталында соңғы бір апта ішінде жарияланған өзекті материалдардың мазмұнымен таныстырамын. Сенбі күні тілшіміз Балжан Әуесханқызының сәлем салуды ширктеу ұлтқа шабуыл тақырыбындағы сұхбаты жарияланды. Қазіргі таңда келіннің сәлем салуы Аллаға серік қосумен бірдей деген пікірлер көбейіп кетті. Мұндай көзқарастардың пайда болуына не түрткі болды? Бұл туралы шығыстанушы, құрантанушы ғалым Айныр Абдрасыл қызы Қазы Ислам порталына берген сұхбатында айтып берді. Халқымыздың салт дәстүрлері ғасырлар бойы ислам қағидаларымен біте қайнасып кетті. Жаһандану үдерісі белең алған бүгінгі дәуірде өкінішке орай радикалды ағымдардың жетегіне ерген кейбір қандастарымыз өз қорасына шапқан қасқырдай қазақ дүниетанымындағы дін мен дәстүр бірлігіне шабуыл жасап жатыр. Сәлем салуды рукухқа жығылумен шендестіретіндердің алдымен рукухқа бару үшін қаншама әрекеттер жасалатынын сараптап көргені жөн болар еді. Намаздағы рукух әрекетіне жету үшін ең алдымен ниет етіліп дәрет алынады. Оның барысында дәретханаға кірердегі және шығардағы дұғалар мен дәрет алу кезінде әрбір мүшесін жоғардағы ниет дұғалар түстеп түгенделеді. Дәреттен кейін жай намазға жеткенше 10 рет салауат айту тағы бар. Сұрақ жауап айдарындағы жаңа материалдарға келсек, жеті атаға дейін қызалыспау шариғаттың талабы ма деген сұраққа Қазы Ислам порталының сарапшысы Аллау Аділбаев былай деп жауап берді. Ниса сүресі 20-ші аятта: «Сендерге өз аналарыңмен, туған қыздарыңмен, әпке қарындастарыңмен, әкелеріңнің әпке қарындастарымен, аналарыңның әпке сіңілілерімен, туған бауырларыңның қыздарымен, әпке қарындастарыңның қыздарымен, сүт аналарыңмен, емшектес әпке қарындастарыңмен, қайын енелеріңмен және жақындасып қойған әйелдеріңнен туған қолдарыңдағы өгей қыздарыңмен некелесу харам етілді» делінген. Пайғамбарымыз да бір хадисте жақын ағайын туыстан қыз алмаңдар, өйткені бала әлсіз боп туады деп айтқан. Әзіреті Омар: алыстан қызды жат руға беріп, жат рудан алыңдар, некелесіңдер деген екен. Сейсенбіде тілшіміз Ескендер Таспалаттың олимпиада чемпионы Серік Сәпиевпен сұхбаты жарияланды. Сұхбатта спорт саласында атқарылып жатқан жұмыстар және боксшының өзі туралы, сондай-ақ қазіргі бокс әлемінде болып жатқан жаңалықтар мен имандылық турасында әңгіме өрбітілді. Көбінесе теріс ағымға оң-солын танымаған жас спортшылар түсіп қалады. Олар әлі өмірді көрмеген, спорттан басқа ештеңені білмейді, сондықтан сектанттар үшін оңай олжа болып жататыны өкінішті. Сондықтан мен соңымыздан ерген жас спортшыларға әркімнің сөзіне ере бермей, діни білімді тек мешіттен алуға кеңес беремін. Намаз оқисың ба, дінді үйренесің бе, тек мешіт имамына бару керек. Серік Сәпиев сұхбатын «Мен үшін имандылық әдепті адам болу» деп қорытындылады. Мен үшін имандылық бір жаратушының бар екеніне сену, оның жер бетіне орнатқан рухани қағидаларын бұзбай, барлық адаммен достықта өмір сүру және тәртіпті әдепті адам болу. Менің ойымша, әдепті адам күнә жасамайды, салауатты өмір салтын ұстанып, барлық істі әділ, дұрыс жасауға тырысады. Осы және өзге де материалдарды Қазы Ислам порталынан оқи аласыздар. Назарларыңызға рахмет.